Велосипедшілерге қоғамдық көлікке арналған жолақпен жүруге рұқсат етілді. Бұл туралы Алматыда өткен брифингте әкімшілік полиция басқармасы басшысының орынбасары Жандос Мұраталиев мәлімдеді. Сонымен қатар көліктің қысқы дөңгелегі темір тікенекті болса, артқы терезеге арнайы белгі жапсыру міндетті емес. Сондай-ақ жаңадан енгізілген заңда көшедегі жолақтарда әртүрлі жылдамдықта жүйткуге болатыны жазылған. Мысалы, ортасында сағатына 60 шақырым мен сол жақ шеткі жолақпен сағатына 80 шақырым жылдамдықпен жүретіндей өзгермек. Оларға жақын арада арнайы белгі орнатылатын болады. Как вы знаете, в городе өзгертілген заңда егер жол патрульдік полициясы көлік иесін тоқтатқан кезде жолаушының кетіп қалуына тыйым салынған. Сондай-ақ өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласында бірнеше көшелерде жүргіншілерге басымдылық беріліп өзгертілді. Біз мегаполис көшелерін бақылап анализ жасаймыз. Қай көшелерде жол апаты көп болады, сол орындарға бейне бақылау камераларын орнатып жатырмыз.